Қанды көрмеміз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төрінен шайға сен ше таныс болыңыздар. Я бүгін бізде қонақта Ордабасы ауданы ауыл шаруашылығы бөлімінің бас маманы Әбдеш Керімжан Бақтиярбекұлы келіп отыр. Қош келдіңіз дейміз. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Аман есен, шүкір Аллаға. Я жалпы көрерменге және бізге де түсіндіре өтіңізші, ауыл аманаты жобасы бағдарламасы деп жатырмыз ғой. Осы бағдарламаның жалпы ережесін кімдер ала алады, бұл несиені сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Рахмет. Нау, ауыл аманаты бағдарламасы бірінші кезекте ауыл халқының әлеуметтік жағдайын көтеру мақсатында жасалынып отқан үлкен жоба. Осы жоба аясында ауыл халқы 2.5%-ben несие ала алады. Және де ол ауыл халқының кез келгеніне қол жетімді. Қазіргі таңда несиелендіру жұмыстары жүргізіліп, пилоттық жоба ретінде осы 2023 жылдың басынан басталып, қазіргі міне жыл аяқталуымен Ордабасы ауданында 1 миллиард 95 миллион теңге игерілген. Несие алатын азаматтарға келетін болсақ, ол кез келген азамат 18 бен 63 жас арасындағы зейнетке шықпаған азаматтар ол несиеге өтінім беріп, өзінің бизнес жоспарын дайындап, міндетті түрде кепілін қойып, өзіне қажетті сумма, максималды сумма 8 миллион 600 мың теңге, сол суммаға дейінгі өзіне қажетті несиені ала алады. Яғни бизнес жоспар өткізу керек ең алдымен. Міндетті түрде. Ол бойынша ешқандай қиыншылықтар жоқ. Себебі әр ауданның орталығында кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы жұмыс жасайды. Олар ешқандай ақысыз тегін жаңағындай кәсіпкердің бүкіл ескере отырып қажеттіліктерін тиесілі дәрежеде бизнес жоспарын құрастырып береді. Және де құрастырып болғаннан кейін ғана оларға несие беріледі алады. Иә, әрине. Тамаша. Жалпы бізде қанша адам несие алды осымен? Мен өзіміздің аудан бойынша айта кетейін. Қазіргі таңда ырыс микроқаржы ұйымы арқылы несиелендіру жүргізіліп жатыр. Ордабасы ауданының 350 азамат несие алуға өтініш білдірген. Өтініш суммасы, көлемі 1 миллиард 820 миллион теңге. Қазіргі таңда несие алып үлгерген азаматтар саны 174. Оның суммасы 1 миллиард 95 миллион теңге. Осы бағдарлама аясында осы жыл басынан бері Ордабасы ауданында қазіргі таңда 800 бастан астам мал алынған. Мал. Иә, және де 7 жылжай кешенінің құрылысы басталған. Осы бағдарламасында, бағдарлама аясында басталған, қаржыландырылған ақшаның көмегімен. Және де жаңағындай өз кәсібі бойынша, мысалы азаматтар наубайхана, жиһаз цехы бойынша 6 азамат қаржыларын алып, қазіргі таңда кәсібін бастап отыр. Түсінікті. Жаңағы әңгімемізге қайтар болсақ, кепіл деп қалдыңыз, иә? Кепілге міндетті түрде үй қойылу керек па, жоқ әлде басқа да мәселен көлікті қоюға болады ма? Қазіргі таңда мына кепіл мәселесі ол көп азаматтарға қиыншылықтар туғызады. Міндетті түрде жылжымайтын мүлік болу керек. Ол үй. Үйді қойсақ болады, бірақ та үйдің құны жетпеген жағдайда жаңағындай қосымша кепіл ретінде жаңағындай көлігін немесе жаңағындай ауылдағы азаматтар өзінің жаңағындай арнайы тракторларын қойса болады, мысалға жер телімін қойса болады. Бірақ негізгі кепіл ретінде ол міндетті түрде үй кетеді. Үй кетеді. Үй ол міндетті түрде ауылдан болуы міндетті емес. Ол қаладан болса да болады, ол Қазақстан кез келген жерінен болса болады. Және де ол үй несие алып жатқан адамның атында болса, болудың да қажеті жоқ. Мысалға бір туысқаны кепілін қоюға рұқсат беретін болса, келісімі арқылы оны да қойып несие алса болады. Яғни туысқаны, көршісі болса да дегенсің, яғни беретін адам болса. Көршісін беру әрине қиындау енді. Бірақ енді жаңағындай жас мамандар алып жатыр қазіргі таңда әкесінің, шешесінің үйлерін қою арқылы. Ата-анасының үйлерін несиеге, кепілге қою. Мынау мал бордақылау ашылды дедіңіз, иә? Иә, иә. Иә, жалпы ол жерде қандай асыл тұқымды малдарды алып келіп, әлде өзіміздің қарапайым? Мынау мал саласы бойынша қазіргі таңда енді
ауқымды үлесі, мысалы, көпшілігі қазір таңда үйренген ата кәсіп малды кәсіп қылып жасап жатыр. Оның ішінде сүтті бағыт бар, түрлендіру бойынша бар, және де бордақылау бойынша бар. Жаңа ғана сіз айтқандай асыл тұқымды деп жатқаныңыз, көбінесе үш бағытта жүргізіледі. Етті бағыт, сүтті бағыт және көбейту мақсатында. Көбейту мақсатында алып жатқан азаматтар я асыл тұқымды малдар алып жатыр. Олар жаңағындай қойдың асылы деген жаңағындай. Ал жалпы малға қойылатын талап, несе алған азамат өзге облыстан алып келу керек малды. Жергілікті жердің малын емес, ол өзге облыстан алып келу керек. Оның олай жасалынып отырған мақсаты коррупционный рискті азайту үшін. Себебі қаражат бөлініп жатырған, несиеленген қаражат максималды түрде анық жұмсалғанын көз жеткізу мақсатында. Егер сіздер несие алсаңыздар, сіздер міндетті түрде Жамбыл немесе Қызылорда облысынан жақын жерлерден мал алып келулеріңіз керек. Себебі бұған дейінгі несиелендірілген жобалардың арасында мүмкін болған шығар сондай нәрсе, жаңағындай. Ол барлығы міндетті түрде тіркеледі. Ветеринарлық қызметтің ИСЖ базасы бар. Ол жерде жаңағындай әрбір малдың паспорты болады. Ол жаңағындай қай жақтан шешілгені, қай жақта тіркелгені, қай шаруашылықтан шығып, қай шаруашылыққа келгендігі барлығы анық көрініп тұрады. Яғни сіздер бизнесті бастағаннан кейін арнайы бір тексеріс болады, иә? Міндетті түрде. Иә, сол тексеру комиссиясы қалай жүзеге асады, сол туралы. Кез келген несие алушы азамат келісімшартқа қол қояды. Жаңа өзіміз айтқанда бизнес жоспар дедік қой, бизнес жоспарда көрсетілген құрылғылар, мал немесе жаңағындай қажетті заттарды ол міндетті түрде 90 күннің ішінде алуға міндетті. Себебі ол біз түсінуіміз керек, ол ауыл аманаты бағдарламасы, ол кәсіпке берілетін несие. Ол басқа мақсатта жұмсай алмайды. Сол себепті ол 90 күннен кейін облыстық деңгейде, аудандық деңгейде тексеріс жүргізіліп, егер де бұзылған жағдайлар анықталатын болса, міндетті түрде айыппұл салынады және де ол азаматқа кері қаражатты кері қайтару талап етіледі. Осындай жағдайлар болды ма жалпы? Қазіргі таңда бізде несие алғаны 90 күннен асқан 28 азамат бар ауданда. Біз барлығын тексеріп шықтық. Ешқандай анықталған жоқ. Бүкіл азаматтар бизнес жоспарда не көрсетілген, сол заттарды, сол малдарды алған. Себебі жауапкершілікпен қарайды, оларға тиесілі дәрежеде түсіндірмелі жұмыстар жүргізілді. Әзіргі күнге ешқандай нәрсе анықталған жоқ. Яғни несиені алмай жатып, ең бірінші шарттармен түсіндіру өтеді барлығын. Егер де сіз осындай нәрсе орындамасаңыз, сізге осындай шара қолданады дегенсінде. Әрине, олар нәрсе міндетті түрде болады. Бұдан кейін де өзінің бизнесі ғой енді. Орындамасқа енді бір түрлі шығар. Енді сұхбат барысына қарап отырсам, көбінесе мал кәсіп түрі жақсы дамыған секілді сіздерде. Ал негізінде ауылға қандай кәсіп түрі сұранысқа ие? Енді мал шаруашылығы әрине көп жаңағындай үлкен буынның кәсібі. Мысалға, бірақ қазіргі таңда жастарымыз жаңа тенденциялар алып келіп жатыр. Оның ішінде типографиялық бизнестер қазір мысалға жаңағындай әртүрлі флайерлер шығару жаңағындай енді баспа несі бойынша қазіргі таңда екі бизнес жоспар қарастырылған және де сұраныс жіберілген сол бойынша жиһаз цехы және де құрылыс материалдарын өндіру ол деген жаңағындай кафель өндірісі бойынша термопанельдердің өндірісі бойынша және де ең қазіргі таңда трендтік жоба ретінде жүріп жатқан мына үй іргелік жылыжай өзінің үйінің алдында 5 соттық 8 соттық жылыжайларды салу өте қатты жаңағындай кеңейіп жатыр. Себебі сол арқылы ол жаңағындай жылына 2-3 рет өнім ала алады. Ол қыстың күні білесіздер ол өнімдердің қымбат болатындығы. Және де Құдай қаласа жаңа жылдан кейін ондай шаруашылықтар
мемлекет тарапынан қайтарымсыз көмек көрсетіледі деп жатыр субсидияларды. Сол себепті мына үй іргелігі жылыжайлар қазіргі таңда жаңағындай жаңа бизнес несі ретінде өте қатты дамып келе жатыр. Түсінікті. Жалпы өте керемет, қыстың уақытында да жаздың уақытында 3 мезгіл алады. Жалпы ондай азаматтар көп пе негізі қазір? Ашып атқан соны. Иә. Жеткілікті. Қазіргі таңда біз енді жаңа жылдан кейін осы 2024 жылы Шұбарсу ауыл округін несиелендіру бойынша жұмыстар жүргізіледі деп күтілуде. Ол округтегі азаматтар сол кәсіпке өте қатты бейімделген. Қазіргі таңда сол Шұбарсу ауыл округінде 35 гектардан астам жылжай бар. Қазіргі таңда 70 участок берілген 15 соттықтан азаматтарға тегін. Олар ол участокке үй сала алмайды, тек жаңағындай жаңағындай теплица, жылжай кешені салады. Кішігірім өздеріне бір адам, екі адам жұмыс жасайтын. Егер де 70 азаматқа оны бөліп берсек, келесі жылы 70 азаматқа несие берсек, ол үлкен жылжайлардан қарағанда кішігірім жылжайлар өзін жаңағындай қуаттылығы жоғары болады. Себебі ол 30-40 адам бір жерде жұмыс істегеннен қарағанда, 30-40 адам өзінің әрқайсысының үйінде кішігірім болатын болса, олардың жұмыс күші артады. Себебі әркім өзінің алаңында жұмыс істеген ұнайды өзіне. Ол біреудің жылжайында барып, айлыққа жұмыс істегеннен қарағанда, өзінің кішігірім болсын жылжайында қызмет еткен қуаттылығы жоғары болады. Өз жауапкершілігі өзінде болады. Ол да дұрыс шығар. Енді Ордабасы ауданы бойынша қазір қанша ауыл несиеленіп жатыр осы жоба бойынша? Пилоттық жоба негізінде қазіргі таңда 4 ауыл округ несиеленіп жатыр. Ол бірінші кезеңде Бадам және Шұбар ауыл округ бойынша, екінші кезеңде Бөржар және Қараспан ауыл округ бойынша. Жалпы 4 ауылдың халқы саны 60 мыңға жуық. Сол 60 мың халықтың арасында қазіргі таңда жаңа несиелендірілген саны 174 адам болып тұр. 4 ауыл бойынша 174 адам қазір несие алды. Ол 126 мың халықтың ішінде емес, ол 60 мың халықтың ішінен. 350 адам өтініш тастаған. Өтініш тастап. Және жаңа жылға дейін ол көбеюі мүмкін. Ол күнделікті көбейіп келе жатыр. Енді осы несиені төлеу барысына өтсек, көрерменге түсіндіре өтейік, қалай несиені алдық делік, қалай төлейміз ары қарай? Әрине, несие төлену ол маңызды нәрсе, себебі кез келген қаражаттың сұранысы болатындығына байланысты, және де өз үйлерін кепілге қойғандықтан азаматтар міндетті түрде төлемін жасау керек. Сол себептен төлемді максималды түрде несие алушы азаматтың қажеттіліктеріне байланысты ыңғайластырылды. Бірінші жыл ешқандай төлем болмайды негізгі қарыздан. Ол тек қана үстемақысын ғана төлейді. Үстемақы дегеніміз 2,5%-бен ол көп суммаға шықпайды. Ал әрі қарай 90-дық, жарты жылдық немесе бір жылдық төлем болады. Өздеріңіз қалаған жаңағындай кестеге сай құрастырып ала аласыздар. Үш айда бір төлейтін қылып, жарты жылда бір төлейтін, немесе бір жылда бір төлейтін қылып. Ол өзі несиеленуші азаматтың қалауына байланысты жүргізіледі. Және де кәсіп түріне байланысты. Күнделікті қаражат түсіп атса, ол ай сайын төлейтін болса болады. Ал негіз жаңа маусымдық кәсіп болатын болса, 5-6 ай жұмыс жасап, ақшасын бір алатын болатын болса, ол өзі жаңағындай жарты жылдыққа немесе бір жылдыққа бел буса болады ол кездерде. Ал несие қанша жылға беріледі негізінде? 7 жылға дейін максималды срок. 11-ші жылы каникул болады, ашылғанда төлемге 6 жыл қалады. Түсінікті. Енді Шұбарсу және Қажымұқан ауылы деп жатырсыз, иә? Темірлан ауылы. Ол қашанға жоспарланып жатыр? Қазіргі таңда премьер-министр кабинетінен тапсырма келген. Әрбір ауыл округтің скринингтік анкетасын жүргіздік. Ұзақ уақыттар бойы жаңағындай әрбір данныйларды зерттеп деген секілді әлеуметтік көрсеткіштер, экономикалық көрсеткіштер, инфрақұрылымдық көрсеткіштер. Сол бойынша 2024 жылға жоспар құрастырылады.
Енді жаңа жылдан кейін бірден басталып кетуі қайдан, бірақ ақпан айында жаңағындай парламент отырысынан кейін, анандай бюджет нақтыланғаннан кейін, наурыз, сәуір айларында 2024 жылдық несиелендіру маусымы басталады деп күтілуде. Ал ауылда қанша тұрғын бар екі ауылдың ішінде? Екі ауылда қазіргі таңда 70 мыңға жуық тұрғын бар. Себебі бұлар біреуі аудан орталығы болғанмен, екіншісі қалаға өте жақын орналасқан, және де халқы өте көп ауыл, Шұбарсу ауылы, және де Қажымқан ол аудан орталығы болып есептелінеді қазіргі таңда. Ал қаржы саны осы ауыл тұрғындарына байланысты болады ма? Бөлінетін қаржы? Әлде оған байланысты қарамайды ма? Байланысты болады. Себебі оған ол жалғыз біздің аудан немесе облыс емес, ол әрбір облысқа өзінің қуаттылы жеткенге дейін қаржыландыру жүргізіледі. Түркістан облысы, білесіздер, облыстар арасынан Алматы облысы екіге бөлінгелі бері ең халық саны көп облысқа жатады. Және де мысалы ғана атаулы әлеуметтік көмек дейді ғой, АСП. Қазақстан бойынша ең көп азамат осы Түркістан облысынан алады. 225 мың адам. Жаңа отбасымен есептелген кезде. Несиенің ауыл аманаты бағдарламасының негізгі стратегиялық мақсаты осы ауыл халқының әлеуметтік экономикалық жағдайын арттыру. Себебі олардың да қалалық халықпен бір деңгейде өмір сүруін қамтамасыз ету. Сол себепті ол ауылда халық көп болған сайын бөлінетін қаржы саны да көп болады. Себебі бізде өзіңіздеріңіз білесіздер, кәсіпорындар көп емес, бар, бірақ ол жұрттың барлығын жұмыспен қамти алмайды. Сол үшін несиелендіру саны арттады. Түсінікті. Жалпы осы ауыл аманаты бағдарламасының мерзімі бар ма, аяқталу мерзімі? Әлде ол қарастырылмаған ба? Қазіргі таңда ондай ақпарат жоқ, мына уақытта аяқталынады деген. Негізгі жоспар бойынша бұл бағдарлама ары қарай жұмыс жасай беру керек. Себебі жаңағыдай мен айтып отырмын ғой, әрбір 18 бен 60 жас арасындағы азаматтарға несиелендірілетін болса, ол цифра тоқтап қалмайды ғой. Жыл сайын келесі буын өсіп келе жатыр. Мысалы қазіргі таңда уже өте демографиялық көрсеткіштері жоғары болғандығына байланысты жыл сайын елімізде 300 мың адамнан 18-ге толып жатыр. Оның жартысына жуығы ауыл азаматтары. Себебі ол міндетті түрде несиелендіру болу керек, және ары қарай жалғасады деген үміттеміз өзіміз. Біз де үміттеміз, ауыл көркейе берсін дейміз. Но бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Осы көрермендерге айтарыңыз, ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Көрермендерге айтарым, ауылдың халқын әрқашанда көркейіп жүруінің бір несі, ол шаруалардың еңбегін бағалаңыздар дейміз. Ол шаруалардың жаңағындай сіздердің жеп жатқан еттеріңіз, жеп жатқан майларыңыз, нандарыңыз, ол осы ауыл халқының еңбегі. Бір мезетте осы ауылдың халқын өздеріңіз ризашылық танытып отырыңыздар деп ойлаймыз. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Сізге де алғысымыз шексіз, бізге келіп осылай жұмыстың барысымен таныстырғаныңызға алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз, аман болыңыз. Жақсы күндерде жолығайық дейміз.